Саламатсыздар оқушылар, бүгін сіздермен термодинамиканы ары қарап зерттеуді жалғастырамыз. Бүгін бізде тақырыпта термодинамика изопроцестерде. Ең алдымен термодинамиканың бірінші заңын жазып кетейік. Ол бізде Q тең болады A плюс дельта U. Q дегеніміз жүйеге берілген жылу, A дегеніміз газдың жұмысы, дельта U ішкі энергия өзгерісі. Сабақты қазір қарап отқан адамдар болатын болса, біздің алдыңғы сабақтарда бұлардың бәрін анықтама беріп, формуласын көрсеткен болатынбыз. Ең бірінші көрсеткім келіп отырғаны, менің изохора процесі кезінде. Изохора процесі ол көлемнің тұрақты болатын кезі, V константа болатын кезі. V константа болатын кезде, яғни бұл жерде A тең нөлге тең болады, жұмыс нөлге тең болады. Себебі бізде жұмыстың формуласы бойынша жұмыс P тең болады дельта V. Егер мына өзгеріс жоқ болатын болса, яғни V константа, V2 тең V1 деген сөзді, V2 тең V1, нан немесе P, V2 минус V1 деп болатын болса, егер V2 мен V1 бір-біріне тең болатын болса, олардың айырымы нөл болады да, жұмыс нөлге тең болады. Демек, термодинамиканың бірінші заңы Q тең болады дельта U-ға. Яғни жүйеге берілген жылу дене жүйенің ішкі энергиясының өзгерісіне жұмсалады деген сөз. Мұны графиктерінде де жұмыс нөлге тең екенін көрсету үшін мен бұл жерде PV графигін сызайын. Мұнда P, мұнда V қысым және көлем. Көлем тұрақты мен. Мына қандай да бір V1 көлемі болсын, V2 көлемі тоже осы жерде. Естеріңізде болатын болса, алдыңғы сабақтарда айтқан болатынбыз. PV графигінде түзудің астында жатқан аудан ол жұмысқа тең болады деп. Ал мына түзудің астында жатқан аудан ол әшейін точка. Точканың өздеріңіз білесіз аудан болмай, сондықтан PV графигінде аудан нөлге тең болады. Демек жұмыс нөлге тең. Яғни изохора процесс кезінде жұмыс нөлге тең болады. График мына түрде болады PV-да. Енді осы изохора процесс кезіндегі мольдік жылу сыйымдылық қалай жазылады? Жалпы мольдік жылу сыйымдылық дегеніміз не? Ол Q бөлінген бір мольде температураның өзгерісі. Яғни қандай да бір жылу берді, сол бір моль үшін температураның өзгерісін сипаттайтын физикалық шамасы. С тең Q бөлінген С, Q бөлінген ν дельта Т. Енді бұны мөлдік изохоралық жылу сыйымдылығы ретінде жазу үшін бұны CV деп жазамыз. Яғни мына жылу сыйымдылық мына изохора процесі екенін көрсетіп тұр. Мынау мөлдік екенін көрсетіп тұр. Q бөлінген ν дельта Т. Тағы да айқындау үшін V константа деп жазып қояйық. V константа. Енді мынаны қараңыздар мына жерде. Ν мына жерде Q өздеріңіз көріп тұрсыз, мына Q тең болады дельта U-ға тең болып тұр. Ал дельта U идеал газ үшін ол неге тең еді? Дельта U ол дегеніміз ішкі энергияның өзгерісі I бөлінген 2 ν R дельта T-ға тең. Егер мына дельта U-да келіп мына жерде Q-дің орнына келіп қоятын болсақ, мына заңдылыққа сүйене отырып біз мынандай шешімді аламыз. CV тең болады I бөлінген 2 ν R дельта Т бөлінген ν дельта Т. Бұл жерде дельта Т-ларымыз қысқартамыз, ν тағы да қысқарды. Сол кезде I бөлінген 2 көбейтілген R. CV бөле жазып қояйық, ол I бөлінген 2 көбейтілген R-ға тең болды. Идеал газ үшін изохоралық мольдік жылу сыйымдылық. Өздеріңіз байқап тұрсыздар, I дегеніміз бізге еркіндік дәреже, R дегеніміз универсал газ тұрақтысы. Неден тәуелді? Демек, ол только қанша атомды газ екеніне ғана тәуелді болып тұр. Келесі сипаттайтынымыз мынау бізде изохора процесі кезінде. Енді келесі сипаттайық біз. Изобара кезінде қандай болады? Изобара процесі қысым тұрақты болатын кез. Процесс P константа болатын кез. Q
Термодинамика бірінші таңы Q тең болады A қосылған дельта U. Енді P константа болатын болса, ол негізінде мына процеске қатты бөгет болмайды. Процесс осыңыз жазылады, себебі мен жерде дельта U-ымыз бізде қысымнан тәуелді емес, A қысымнан тәуелді. A-ның қысымына P дельта V деп жазылсақ болады. Идеал газ үшін немесе P V2 минус V1 деп жазсақ болады. Яғни мен көлемнің өзгерісі немесе бұны былай P V2 минус P V1 деп жаза аламыз. Менделеев клапирінің теңдеуі бойынша P V тең болады New R T-ға тең еді. Енді мына орындарына келіп қою керек. P P V2 дегеніміз, яғни мен жерден алатын болсақ, бұл қоршаулықты оны тең деп жалғастырып кете берейік. Онда new r t2 минус new r t1 ретінде болады. Мына теңдікті жалғастырып, p v2 орнына new r t2 жаздым. p v1 орнына new r t1 жаздым. Тең болады new r delta t. Бұл изобаров кезіндегі жұмыс. Изобара кезінде жұмыс. Егер мына жерге Q-ның орнына келіп қоятын болсақ, Q тең болады H-мыз new R delta T қосылған ішкі энергияның өзгерісі идеал газ үшін I бөлінген 2 new R delta T-ға тең болады. Немесе бұл 1 плюс I бөлінген 2 жақшаның ішінде new R delta T деп өрнектесек те болады. Ана сіздерге жасыл ручкамен дөңгелектеп қояйын. New R delta T. Бұл кезінде газдың жасаған жұмысы мен график түрінде тағы көрсеткім келіп отыр сіздерге. Сіздер ұмытқалмас үшін. Көлем, қысым. Бізде қысым тұрақты, яғни қысымның мәні өзгермейді. Мен жері бір қандай да бір 5 паскаль болсын, паскаль мөлшеріне берсін да. Давайте килопаскаль штаб дұрыс болсын. 5 килопаскаль болсын. Бізде қысымымыз, мені осы тұрақты, денеміз осы тұрақты қысымда жүріп жатыр. Так, осы түзудің астына жатқан аудан, мына аудан, ол бізге жұмысты береді. Жасын белгілеп қойдық, осы аудан бізге жұмысты береді. Мына жердегі V1 және V2, мына P1, мына формула бойынша. Так, енді қараймыз. Егер сіздерде мына жерде көбіне стрелка көрсетіп қояды сызба. Егер стрелка былай қарайтын болса, былай қарап тұрды. Стрелка бұлай қарайтын болса, онда бұл изобаралық ұлғаю деп аталады. Себебі көлем өсіп жатырмын. Изобаралық ұлғаю. Егер сызық қарама қарсы бағытта болатын болса, сызықтың бағыты. Сызықтың бағыты қарама қарсы бағытта болатын болса, бұл изобаралық сығылу деп аталады. Не жерде? В константа, яғни мына изохоралық мына қысым артып жатыр бізде, мына формула салады кетесің болса еске. P1 V P1 T1 тең болады P2 T2. Қысым артып жатыр мына тұста, демек температура да артып жатыр. Егер қысым наоборот болатын болса, мына кемейтін болса, онда температура да кемейді. Демек, қысым көбейген кезде мына процесті изохоралық қызу деп аталады, себебі бізде температура көбейіп жатыр. Температура көбейетін болса, затымыз қызады. Изохоралық қызу. Төмен қарап түсетін болса, изохоралық су. Яғни осы процестерді айтып кеткен жол. Так, мына жерде тағы қайталап өтеміз да. Изобаралық ұлғаю, изобаралық сығылу. Біз мына Q-дің мына нәрсесін алдық.
Енді жаңағы біздің мөлдік жылу сиымдылық жазы. Мөлдік жылу сиымдылық изобара процесі үшін цп тең болады. Q бөлінген ню дельта т. Бұл p константа кезінде. Енді мына Q-дің орнына әкеп мына нәрсені қойып көрейік, не шығады. Ол деген сөз 1 қосылған i бөлінген 2 ню r дельта т бөлінген ню дельта т. Дельта т деген дельта т қысқарады, ню мен ню қысқарады. Шығады 1 қосылған i бөлінген 2 r. Немесе cp тең болады i мына жерге 2 мына былай не алатын болсақ 2 қосылған i бөлінген 2 2 қосылған i бөлінген 2 көбейтілген r ретінде. Немесе мұны жазамыз cp тең болады i қосылған 2 бөлінген 2 r. Мұны сальпервичне бөлінген r. Бұны да қоршауға алып қояйық. Бұл изобара процесі кезіндегі мөлдік жылу сиымдылық. Қарап отырсаңыздар, тоже еркіндік дәрежеден тәуелді екен. Енді осы cp мен мына жақтағы cv-ны екен бір-біріне байластыратын болсақ, мына i бөлінген 2 r cv-ымыз. Cv-ымыз жас көрсен cv тең болады i бөлінген 2 r cv-ымыз мынау. Немесе cv-ны мына түрде жазамыз. Cp тең болады cv қосылған r ретінде. Яғни бұл изобаралық процесс кезіндегі жылу сиымдылық пен изохоралық кезіндегі мөлдік жылу сиымдылықтың арасындағы байланыс. Келесі қалған процесс бізде изотермия. Термодинамиканы бірінші сан қайтадан жазамыз. Q тең болады дельта U қосылған A. Изотермия дегеніміз T тең константа болады. Идеал газ үшін келесі дельта U келесі түрде жазылатын еді. Дельта U, мына дельта деген тең болады I бөлінген 2 ню r дельта т. Бұл жердегі дельта т өзгерісі 0-ге тең, сондықтан дельта u да 0-ге тең болады. Сонда q тең болады жай дельта u-ға. Давай кешіріңіздер, дельта u емес, дельта u 0-ге тең, q тең болады a-ға. Яғни жүйеге берілген жылу толығымен оның жұмысына кетеді. Бұл идеал жағдай, яғни ішкі энергияның өзгермеуі біз үшін өте маңызды нәрсе, керекті нәрсе. Техникада басқа нәрседе ғалымдар осы нәрсеге ұмтылып жатыр. Q тең а болатын жағдайда. Бұл жерде графигін сызайық. Графигін кейін сызамыз да, мен қазір ең маңыздысын көрсетпей тастайын сіздерге. Мынау жылу сиымдылық изотермия процесі кезінде, яғни cp мөлдік жылу сиымдылығы Q бөлінген ню дельта т. Мына жерге т тең константа деп уақытында жазып қояйық. Т константа. Изотермия процесі кезінде т константа болатын болса, дельта т-ның өзгерісі ол примерно 0 болады. Ну, немесе 0-ге ұмтылады деп айтады. Физикада сол кезде егер мына 0-ге ұмтылатын болса, мына қандай да бір сан ол 0-ге бөлетін болса, cp бізде алатын мәні шексіздік болады. Яғни изотермия процесі кезінде жылу сиымдылық шексіздік мәнге ие болады. Ол мен шексіздікте болуы мүмкін, бір шексіздікте болуы мүмкін. Енді бағанағы біздің графигімізге оралайық. График бізде P мен V-да. Алдыңғы сабақта көрсеткен болатынбыз. P-V-ның графигі мына түрде келетін еді. Енді бұны аудан табамыз. Аудан табу деген сөзіміз ол бізде жұмыс. Яғни изотермия процесі кезіндегі жұмыс неге тең болады? Ол мына графиктің астында, мына тізімнің астында шыққан ауданға тең. Мына ауданға тең болады. Енді бұл фигура бізде белгілі бір фигура емес.
бұл фигураның ауданын табу сәл қиынға соғады. Бірақ сіздердің көпшілігіңіз математикаларыңыз жақсы деп есептеймін. Сол себепті қазір мына жерден математикалық амалдар қолдануға міндеттіміз. Ненаның ауданын табу үшін біз бұны интегралдау керекпіз. Интеграл деген не? Бұның әрқайсысы кішкене-кішкене бір аудандарға бөлетін болса, әрқайсысы кішкене бір төрт бұрыштан болады. Барлық төрт бұрыштарды қосып шығу, мына жерде осының ішіне кіретін барлық кішкене төрт бұрыштарды қосып шығу осының толық ауданына тең болады. Ол үшін біз мына жерге мәндерін беретін мына P1 болсын, мына P2 болсын, мына V1 болсын, мына V2 болсын. Біз не жазамыз? Жұмыстың формуласы А тең болады P В. Біз жаңа интегралдаймыз. Интегралдайық. Кішкенде бір бөлігін, сондықтан да деген қолданам. Дифференциалда мына П, Д, В. Бұл жерде қарап тұрсаңыз, бізде П да өзгереді, және В да өзгереді. Сондықтан екеуін біреуін, мысалы үшін П-ны қазір В арқылы сипаттаймын. Ол үшін маған Менделеев қалпероны әжет. П, В. Тем болады new r delta t. Осы жерден пыны табатын болсам, ол new r t бөлінген v болады. Мұнда әкеп қоямыз. Тем болады. Давай стик. А тем болады. Пының орнына new r t бөлінген v d v. Дейін. Енді мына жерде new дегеніміз бізде тұрақты шама, r дегеніміз тұрақты, t тең болады тұрақты, себебі t кансада деп тұрмыз, осылар бар, интегралдың алдына шығарып жібереміз. Тұрақтыдан интеграл алуға болмайды да. New r t. Негізі интеграл негізі 0 болады, бірақ мына жерде көбейтіндер ретінде, сондықтан сыртқа шығарып жіберсек болады. Мен дұрыс түсініңіздер. D v бөлінген v. Ал мына d v бөлінген v-ның интегралы, мына жерде шектерін беремін ғой. Ол V1-ден V2-ге дейін. V1-ден V2-ге дейін алатын, бұлдеже тоже V1-ден V2-ге дейін интегралды отырмын. Дава бөлінген V, ол бізде new R-т логарифм V2-ге бөлінген V1-ге келеді. Яғни бұл науымыз. Изотермия кезіндегі жасалған жұмыс. Енді тағы бір сіздермен изопроцесті таныстырым деп отыр. Ол изопроцестің аты адиабата. Алдын сабақта да мен қысқаша айтып кеткен болатын, бұл сабақта толығырақ тоқталамын. Адиабата. Адиабата процесі ол сырттан жылу берілмеген процесс, яғни Q тең болатын нөлге. Сонда термодинамиканың бірінші заңы дельта U плюс A келесі түрге келеді. Мына Q 0 болатын болса 0 тең болады дельта U плюс A. Немесе А тең болады минус дельта U. Яғни жүйедегі жұмыстың жасалуы ішкі энергияның кемуімен жүзеге асырылады деген мағынаны беріп тұр. Енді осы адиабата процесі кезіндегі жылу сиымдылық, адиабаталық жылу сиымдылық, мольдік жылу сиымдылық, Q, S, Q тең болады. Q бөлінген ню дельта T. Мынау нөлге тең, демек мынаған қатынасын бәрі нөлге тең болады. Қатынасын бәрі нөлге тең болады. График қандай болады? Шын мәнінде адиабатаның графигі изотермияға өте қатты ұқсас. Себебі мына жердегі А-ның өзгерісі, А дегеніміз дельта U-ға тең, ал дельта U бізде ол температураны тәуелді. Демек ПВ-да егер изотермия мынанда процесс беретін болса, бірінші точкадан екінші точкаға өзгеретін болса, жазып қояйық, т бірінші точкада тең болады т екінші точкада. Яғни бір мен бірінші нүктедегі мен екінші нүктедегі температуралар тең. То адиабата процесі мына жерде қараңыз, ішкі энергияның кемуімен, ішкі энергия кемуі деген не деген сөз? Ол температураның төмен түсіп жатыр деген сөз. Адиабата процесі кезінде температура изотермиялық процестен сәл төменірек болады. Мысалы үшін мына жер. Мына 3. Мынау 1 мен 3. Ол бізде адиабата процес 1 мен 2 изотерма. Мына жерге Т константын жазып қояйын.
мынау q тең константқа сәйкес келеді. Адиабата процесі кезіндегі жұмыс ол да тоже осы линияның астындағы, осы сызықтың астындағы ауданға сәйкес келеді. Мына ауданға сәйкес келеді. Осы ауданды тауып керек. Ол үшін біз тағы да интегралдау керек боламыз. Так. Интегралдау жұмыс үшін енді қараймыз, мына жерде жұмыс ол дельта U-ға тең болады. Ал дельта U тең болады ол I бөлінген 2 new R дельта T-ға тең болып тұр. Ол мына жерде знагы минус болып тұр. Сондықтан мына жерде интеграл минус I бөлінген 2 new R дельта T деп аламын. Мысалы, жа дата деп аласыз. Енді ары қарап не істейміз? А тең болады. Интеграл мен T1-ден T2-ге алатын болдым. Себебі мынаны өзгерсе. Минус I бөлінген 2 new R интеграл T1-ден T2-ге дейін дата. Бұдан шығатын нәрсе. I бөлінген 2 new R T1 минус T2 деп жазып қоямыз. Бұл адиабата процесі кезіндегі жасалған жұмыс. Енді изотермия процесі кезінде PV тең болады констант өрінде орындалатын болса, адиабата үшін PV-ның гамма дәрежесі тең болады констант ережесі орындалады. Гамма бұл жердегі бұл адиабаталық көрсеткіш деп аталады. Адиабаталық көрсеткіш. Гамма неге тең? Гамма тең болады. Ол CP бөлінген CV. Немесе CV дегеніміз I плюс 2 бөлінген 2 R. CV дегеніміз I бөлінген 2 R. Немесе бұл болады I плюс 2 бөлінген I. PV I плюс 2 бөлінген I тең болады константа. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.